бүгін қазақстан республикасы президенті әкімшілігінің келісімі бойынша қала әкімінің өкімімен сәрсен құранбек шымкент қаласы әкімінің орынбасары лауазымына тағайындалды сәрсен абайұлы 1976 жылы алматы облысы кербұлақ ауданы Қызылшар ауылында туған ол әл фараби атындағы қазақ ұлттық мемлекеттік университетін қазақтың спорт және туризм академиясын және қаз тұтыну одағы қарағанды экономикалық университетінің философия пәнінің дене шынықтыру мәдениетінің оқытушысы каратэ жаттықтырушысы құқықтану мамандықтары бойынша бітірген еңбек жолын 1995 мың жылы алматы қаласындағы нөмірі төртінші олимпиадалық резервтегі мамандандырылған балалар жасөспірімдер мектебінің жаттықтырушысы оқытушысы болып бастаған 2003- мың -20... 2023 ші жылдар аралығында жеке секторда және орталық мемлекеттік органдарда жауапты басшылық қызметтер атқарған 2023 жылдың ақпан айынан бастап бүгінге дейін мәдениет және спорт вице министрі болды енді міне шымкент әкімінің орынбасары қызметіне тағайындалды